Біздің компанияға төмендегі дәрілік заттарды өндірумен арналысатын өндірістік бірлестіктің құрамына кіреді. Өнім өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қалынаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимер гүлдір мен фольгаға буып түюге арналған автоматты желі, және басқа да жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Өткен жылдың басында біз бетін өңдеуге арналған антисептикті жеткізуге үлкен тапсырыс алдық. Біз шартты 2 жылға жасадық. Антисептик 1 литрлік пластикалық контейнерге жеткізілуі керек еді. Біздің кәсіпорында тапсырысты жүзеге асыру жаңа жабдықты сатып алма мүмкін болмады. Бізде құю және жабу алаңында пластикалық бөтелкелерді құюға арналған жабдық бар, бірақ ол ең көп көлемі 200 мл бөтелкелерді жабуға арналған. Біз бөтелкелерді толтыру және жабу үшін жаңа автоматты жабдықты сатып алуды шештік. Ол антисептикті автоматты түрде беруді және көлемі 1 литр болатын пластикалық бөтелкелерге құюды қамтамасыз етуі керек еді. Жабдықтың материалы берік және тозуға төзімді болуы керек. Өндіріс қажеттілігі туындаған жағдайда, көлемі 500 мл глюкоза шышаларына арналған жабдықты қайта құру жоспарланған болатын. Бұл критерий құю және жабу үшін жабдықты сатып алу кезінде ескерілуі керек еді. Фармацевтикалық өндірісте дәрілік затты шығарудың әрбір кезеңінде шикізатқа, дадын өнімдерге бақылау жүргізу өте маңызды. Осы мақсатта компания аналитикалық жабдықты пайдаланады, оның көмегімен олар оқулар мен нормадан минималды оқуларды мұқият қадағалайды. Шөлмектерге құюға арналған автоматты жабдық шикізаттың берілген технологиялық параметрлерін қамтамасыз етуі және оларды өндіріс процесінде өзгертпеуі тиіс. Мен біздің кәсіпорында бас инженер лауазымында 10 жыл жұмыс істеймін. Өз жұмысымды сапалы атқаруға және тек мамандармен жұмыс істеуге дағдыланғанмын. Мен құю машинасын таңдау мәселесіне бағытты қарадым. Мен интернетті жабдықты іздеу үшін пайдаланбадым. Өткен әдемі суреттің артында кәсібі емес адамдар жиі жасырылады. Мен Мәскеуде өткен фармацевтикалық өндіріске арналған жабдықтар, шикізат және технологиялар халықаралық көрмесіне қатыстым. Бөтелкеге құюға арналған машиналар әлемнің әртүрлі елдерінен көптеген кәсіпорындар ұсынылды. Мен өзімнің талаптарыма ең лайықты үшеуін таңдап, өкілдерден байланыс алдым. Таңдалған автоматты жабдық басшылықпен келісіліп, содан кейін жеткізу туралы келісім жасалуы керек еді. Кәсіпорынға оралғаннан кейін мен жабдық өндіруші кәсіпорындар өкілдерімен телефон арқылы хабарласа бастадым. Германиядан келген компания құюға арналған жабдықты жеткізуге келісті, бірақ ол жеке келіп, келісім шартқа қол қоюды өтінді. Өкінішке орай, мен Еуропалық одаққа бара алмадым, өйткені менде виза жоқ. Оны рәсімдеу процесі кем дегенде 3 айға созылады. Қытайдан келген бір компания өнім каталогын поштаға жіберді. Мен ұзақ уақыт таңдадым, бірақ жабдық бөтелкелерді пластиктен толтыра ала ма, жоқ па, соны анықтай алмадым. Краснодардың үшінші өндірушісі мені тыңдап, үлкен тапсырыс көлеміне сілтеме жаса отырып, жабдықты тек Алтайдан келін жаса алады деп жауап берді. Мен бас тартуға тура келді, өйткені машина қысқа мерзімде қажет болды. Антисептикті жеткізу туралы келісім жасалды және біз ұзақ уақыт болды бөтелке мен тығынға арналған автоматты жабдықты күте алмадық. Көлікті табу керек болды. Мен мұны өзім жасап алмадынымды түсіндім. Бұл менің сенімділігімді азайтты. Алайда, бұл жерде маған Краснодар компаниясының менеджері көмектесті. Ол фармацевтикалық жабдықты жеткізу бойынша маманға кеңес берді. Ол жабдықтың басқа нұсқасын таба алды. Оның кеңесіне құлақ асып, мен ресейлік компанияның делдалына маманға жүгіндім. Содан кейін мен дұрыс нәрсені істеп жатқанын дәлі білмедім. Компания менеджері мені тыңдап, бөтелке материалы, қажетті өнімділік, жабдықтың қателігі туралы бірнеше нақтылатын сұрақтар қойды. Мені оның кәсібі және іскерлік көзқарасы қуанды. Алдын ала кеңес алғаннан кейін ол құю жабдықтарының 2 нұсқасын ұсынды. Олар дозалау және өнімділік шегінде ерекшеленді. Осы компанияның маманы жабдықтың өзін және оның мүмкіндіктерін ақын көрсететін машинаның ұсынылған нұсқалары бар бейнені поштаға жіберді. Мен осы 2 машинаны басшылыққа көрсеттім. Біз 250 мл-ден 1,5 литрге дейінгі мөлшерді қамтамасыз ететін сызыққа келдік.
Бір аптадан кейін біз бөтелкеге құбуға, және тығындауға арналған автоматты жабдықты жеткізуге шарт жасастық. Менеджер машинада тестілеу үшін біздің бөтелкенің үлгісін ұсынуды сұрады. Жабдықты түзету алдында маман біздің жабдықпен бетіне жіберді. Машина конвейерлік таспадан, құлу блогынан, бөтелкелердің болуын бақылауға арналған оптикалық сенсорлардан тұрды. Қақпақтарды жабудың механикалық жүйесімен жабдықталған. Данын құтыларды қосымша тасымалдаушы таспамен алып кету керек еді. Құлу процесін бақылау экранышқа көмегімен жүзеге асырылады. Келісім шарт жасалғаннан кейін 40 күн өткен соң, біз бөтелкеге құю және тығындау үшін жұмыс жабдығын алдық. Және 3 аптадан кейін тапсырысты орындап, клиентке антисептик бере бастадық. Машина жақсы жұмыс істеді. Ешқандай ақаулар болған жоқ. Бастапқыда мен өз тәжірибеме сүйене отырып, менеджерді таңдауға күмәнмен қарадым, бірақ мен әрқашан оқып, кәсіп қолға сенуден қорықпау керек екенін түсіндім.